Өнерге туристерді тартудағы табиғи әлеуметіміз Баянауылдың атағымен сұлу келбетімен танымал. Биыл аймақтың жазғы маусымға дайындығы қалай атқарылуда? Толығырақ еліміздің Үнжу Маржан аталған Баянауылға барып қайтқан тілші әңгімесінде. Облыстағы туризмнің болашағы Баянауылмен тығыз байланысты. Көрікті табиғат аясында туристер де көптеп ағылады. Бұл орайда тазалық жұмыстары тиісті деңгейде іске асуы тиіс. Мәселен, былтыр әлеуметтік желіде сондай-ақ халық арасында демалыс аумақтарында әжетхана мәселесі біраз тау тудырған еді. Биыл бұл мәселе шешімін тапты деп сендіріп отыр әкімдік. Былтыр өздеріңіз білесіздер, әлеуметтік желіде әжетхана мәселелері көтерілген болатын. Биыл соны ескере, былтырғы жылы күзін айының кезінде біз жаңағы мүлікті толығымен 3 жылдық тендер арқылы сенімгерлік басқаруға бердік. Солармен жұмыс жасаймыз. Сенімгерлік басқару нәтижесінде демалыс орындарында әжетханалар уақытында ашылады. Сонымен қатар Жасыбайда жарық пен шамдарды қалпына келтіреді. Сабынды көл жағасында әжетхана қасында құбырлар қазылмақ. Торайғыр жерінде 2017-2018 жылдары туристік бағытта бірқатар жұмыстар атқарылған. Бүгінде бұл жер сенімгерлікке берілген. Онда мердігерлер абаттандыруды қолға алады. Кәсіпкерлік басқарма, облыстық басқармасы басшылығымен жаңағы олар да сатып алулар өткізеді. Сол жерде экологический субботник өткізіледі, ұйымдастырады, жаңа көрмелер. Сондай былтыр биыл да осындай жоспарда бар. Мемлекеттік сатып алу үрдісі сәуір айын аяғында аяқталуы тиіс. Мамыр айында жергілікті билік демалыс аумағын абаттандыруды қолға алмақ. Жазғы демалыс кезеңі маусым айында ашылады деп жоспарланған. Қымбат Садық, Евгений Олейник, ақпарат, Баянауыл ауданынан.